Армысыздар. Бүгінгі хабарымда өткен аптада болған бір көрініске қарап, Тасмағамбетов келесі президент пе деген мәселеге назар аудартқым келіп тұр. Бірақ ол ойымды тарқатып айтпастан бұрын, аптада өкінішке орай жүрекке салмақ, көңілге қайғы түсірген жағдайларды айта кетуді жөн санаймын. Қараша айының соңғы күні Алматы қаласының қақ ортасындағы хостелде 13 жігітке ыстиып қаза тапты. Енді қанша жерден көңіл айтып, материалдық көмек жасағанмен қайғы жұтқан ата-ана үшін баласын ешкім қайтарып бере алмасы анық. Орны толмас ауыр қайғы. Қазір ресми орындар комиссия құрылды, заңсыздықтар тексеріліп, кінәлілер жауапқа тартылады деп жатыр. Депутаттарда үн қатып, барлық хостелдер тексерілсін деп жанайқайын жеткізгендей болып тұр. Бірақ қалай десек те, бұл әдеттегідей себептің алдына алумен емес, соңындағы салдармен күресінің көрінісі. Неге десеңіз, біздің ел, біздің билік, бизнес болсын, жеке азаматтар болсын, заң жолымен жүрмейтін ел. Әйтпесе қаланың қаңы ортасында техникалық талапқа сай келмейтін хостел ашып, немесе сондайда ашқызып қойып, оның соңы адам өліміне ұласпас еді ғой. Бір өкініштісі біз осындай салғырттықтан, заңсыздықтан, қолдан жасалатын апаттардан сабақ алуды әлі үйренбедік. Ал ондай күнге жету үшін менің ойымша елде шын мәнінде әділдік орнауы тиіс. Ол үшін жемқорлық атауы мүлдем жойылуы қажет. Ол үшін заң бәріне ортақ жұмыс істеуі шарт. Ондай күн азаматтық қоғамсыз орнықпайды. Ал азаматтық қоғамды кім оятады, кім орнықтырады? Әлбетте белсенді азаматтар. Бірақ олар қайда, не істеп жүр? Қазақстанда әділдік орнасын деп соңғы жылдары саяси белсенділігімен көзге түсіп жүрген белсендінің бірі марафон жүгіру, сондай-ақ әлемдегі үлкен төрт шөлді жалғыз өзі жүгіріп өтіп 7 мәрте Гиннестер рекордына Қазақстанның атын шығарған Марат Жыланбаевты осы аптада сот 7 жылға бас бостандығынан айырды. Соттың сөзінше Жыланбаев тыйым салынған ұйымның қызметіне қатысқан және экстремизмді қаржыландырған. Яғни ашқан айтқанда, шетелде қашқында жүрген қазақ соты экстремист деп таныған Мұхтар Әбілязовтың қатарынан табылып, соған қызмет етті деп отыр. Айта кетейік, жабық өткен сотта Жыланбаев өзі бұл қылмысын мойындамаған, істің саяси сипаты бар деп мәлімдеген. Сондай-ақ, адам құқығын қорғаумен айналысатын кейбір халықаралық ұйымдар соттың үкіміне дейін Жыланбаевқа араша түсіп, оның себепсіз қамалуын айыптаған еді. Жыланбаевты соттау арқылы билік елдегі саяси тұтқын қатарын көбейтті. Бұл енді тәуелсіз ақпарат құралдарында айтылған жаңалық. Ал айтылмаған жаңалыққа келсек, бүгін желтоқсанның бірі күні Қазақстан жылдағыдай президент күнін атап өтпеді. Жылдағыдай Назарбаевты мақтау жоқ. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаев бұл күнді атаусыз қалдырмады. Ол осы күннің қарсаңында «Менің өмірім бодандықтан бостандыққа» деген кітабын шығарды. Кітап дүкендерде бүгіннен бастап сатыла бастады. Осыдан бір-екі күн бұрын сол кітаптың үзіндісі әлеуметтік желіде тарады. Онда Нұрсұлтан Назарбаев ел аузында тоқал аталып кеткен екінші әйел Әсел Исабаевамен қалай танысқанын айтып, орталарындағы екі ұлдың аты жөндерін жария етіпті. Көпшілік осы кітап арқылы Назарбаев бұған дейін айтпай келген екі ұлын жұрт алдында мойындап заңдастырды деп жатыр. Бұл кітапта Назарбаев Жаңаөзен мен қаңтарды қалай бағалағанын алдағы хабарымызға қалдырайын. Қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаев та президент күнін атаусыз қалдырмады. Осы аптада оның 7 жылдық өкілеттілігінің 1 жылына қорытынды жасалған материалдар молынан шықты. Жалпы Қазақстан президенті болып сайланып алған соң көп ұзамай конституцияны өзгерткен Қасым Жомарт Тоқаев өз уақытын өзі қиып тастағанын білесіздер. Конституцияның 42-ші бабына бір адам бір реттен артық республика президенті болып сайлана алмайды дегенді өз қолымен қосып қойды. Біз әлі бұл бапқан соншалықты мән берген жоқпыз. Мән бермедік пе, әлде бүгін жазылып ертең алынып қалуы мүмкін бап деп сенбедік пе, әйтеуір осыны пәлендей жалаулатқан ешкім жоқ. 30 жыл бір ғана президентті көрген бізге бұл бап жат. Бір адам бір рет қана президент болып, өкілеті аяқталған күні көк туды салтанатты түрде келесі президентке тапсырып, өз еркімен мінберден түсіп бара жатқанын көз алдымызға шынын айтқанда елестете алмаймыз. Қалайша көз қиып кете салады? Мүмкін емес сияқты. Мысалы, өз басым сеніңкіремеймін. Қалаған күні, қалаған сәтте конституцияны олай да, былай да өзгерте салатын біздің елде бұл бапты алып тастай салу түкке тұрмайды. Уақыты келгенде Тоқаевтың өзі ойланып қалуы ғажап емес қой. Халық қолдап отыр, өзім де жаман емес сияқтымын, тәп-тәуір дөңгелетіп жүрмін ғой деген ой сап ете қалса кім біледі. Немесе Жигули Дайрабаев, Қарақат Әбден, Ринат Зайтов бастаған парламент тұрып, Қасым Жомарт Кемелұлы сияқты адам екі рет тумайды. Бұл кісі тағы бір рет, бәлкім тағы үш рет сайланғаны дұрыс десе, кім қарсы тұра алады? Қарсы болатын оппозиция ғана, ал оппозиция жоқ. Балапан басымен Тұрымтай түсімен кеткен. 30 жыл оппозицияның шырағын ұстаған Ермұрат Бабидің өзі
қазір жаңа Қазақстанның жақтаушысы. Ол аз болса, қарапайым зауыт жұмысшылары ма, ауыл тұрғындары ма, бәлкім ассамблея, болмаса егемен Қазақстанға немесе Қазақстанская правдаға Тоқаевтың тағы да президент болғанын қалаймыз. Бұл кісіден басқа ешкім лайықты емес деп халық атынан петиция жолдап жіберсе қайтесің? Халыққа қарсы шығуға болмайды. Бұл әрине жай ғана болжам, бірақ тәжірибеден алынған болжам. Күні ертең осындай ұсыныс айтылып жатса, таң қалмаймын. Әзірге Тоқаевтың заңы заң болып тұр. Конституция күшінде. Олай болса Тоқаевтың ебәрі 6 жылы қалды деген сөз. Бір жылы қазірдің өзінде өтті де кетті. Сонда келесі президенттің кім? Ебәрі 7 жылдан кейін кімнің жолдауын талқылаймыз? Кімнің батыр атасына немесе әкесіне ода айтамыз? Бұл ойландыратын сұрақ. Әрине, қазіргі биліктің заңы емес, сайлау тәсілі 6 жылдан кейін басы бүтін өзгере қалады. Сайлау комиссиясының мүшелері шетінен әділ бола қалады дегенге сіз сенетін шығарсыз, мен сенбеймін. Демек тағы да биліктің айтқаны болады. Мынау адам келесі президенттерің, осыны қолдаңдар, қорғаңдар деп көрсетеді. Сосын жаппай жарысып сәждеге құлаймыз соған. Ал енді билік нақтырақ айтқанда Тоқаев кімді көрсетеді? Премьер-министр Әлихан Смайыловты ма? Әлихан тумасынан статист. Статистика агенттігін басқарған. Былтырғымен салыстырғанда биыл инфляция аздау болды дегеннен басқа премьер Әлихана айтыпты деген сөзді естіген жоқпыз. Бәлкім Ерлан Қаринді ұсынатын шығар. Қарин келбетті жігіт деген түрі де тартынды екені даусыз. Әлеуметтік желіде селфиде түсуде оған жететін шенеунік жоқ. Садақ атудан Тоқаевтың ұстазы дейді білетіндер. Қонаевқа ұқсатқандар бекер айтқан жоқ, бірақ Қарин не ауыл, не аудан, не облыс әкімі, я орынбасары болып көрмеген адам. Тым құрса вице-премьерде болмады. Тоқаев мүмкін мемлекеттегі екінші адам, сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевты ұсынатын шығар. Қашан көрсең де қабағы қатулы болып, шындықты ашық айта салатындай болып жүретін, бірақ ескі және жаңа Қазақстанда да айтарынан жаңылмаған Мәулен де атқарушы билікті көрмеген адам. Шаруашылық басқармаған, өмір бақи саясаттанушы, депутат, сенат төрағасы дегендей айтуыр. Әкесі қанша жерден жақсы болғанмен бұл кісі де әзірге келіңгіремей тұр. Тоқаев бәлкім депутат Нартай Аралбайұлын ұсынатын шығар. Сөз жорған Нартайға билік берсе Саакашвилидей жалындап тұрмай ма? Аман жоқ, Әлтаев та жаман жігіт емес. Басқалардан ерекшелігі сол келесі президентіміз. Я YouTube-та сұхбат алатын қосымша жұмыс істейді, я айтыс өнерін бұрын-соңды болмаған шырқау биікке көтереді. Дегенмен бұл нұсқада сенімсіздеу. Ал егер Тоқаев алдағы 2 жыл ішінде аталған адамдарды атқарушы билікке тағайындап жатса, онда әңгіме басқа. Естеріңізде болса, Путин уақытша кетіп орнына президент қып қалдырардың алдында 2 жыл бойы Иванов пен Медведев деген екі сенімді адамдарын Ресей премьер-министрінің орынбасары етіп тағайындаған. Екеуі 2 жыл ел аралады, көзге түсті. Путин осы екеуінің бірін таңдайды десті жұрт. Солай болып шықты да. Ал енді Тоқаев ұсыну мүмкін, ұсынбаса да президентке өзін ұсыну мүмкін тағы бір адам бар. Ол Тасмағамбетов. Байқасаңыз, Тасмағамбетов ескі Қазақстан өкілдерінен ат үстінде қалған сирек адамның бірі. Мәскеудегі елшілік қызметіне кеткен соң біраз үнсіз жатты. Осымен болдым, зейнеткермін деп ерсілі-қарсылы сұхбат та берген жоқ. Сөйтсек, бір атары әлі де бар екен. Тоқаев ұсынды ма, әлде Путин қалады ма, әйтеуір Тасмағамбетовтің айы оңынан туып, ОДКБ-ның бас хатшысы болып шыға келді. Абырой болғанда қаңтар оқиғасынан кейін бас хатшы болды. Қаңтар оқиғасында Тасмағамбетов Алматыға әскер әкелсе не болатын еді? Құдай сақтасын. Бір нәрсе есте болсын. ОДКБ-ның бас хатшысы ротациямен сайланады. Кезек Қазақстанға келіп тұрған. Бірақ кімде ұсынатын Қазақстан айтқанымен Путиннің де көзқарасы міндетті түрде ескеріледі. Қалай болғанда да әскери одақ. Оған көрінген адамды бас хатшы қылмайды. Ал Тасмағамбетті Мәскеу жақсы біледі. Біраз уақыт елші болғаны қатты пайдасы тиген болса керек осы жолы. Иманғалидің жеке басының харизмасы өте мықты. Айналасына адам толтырып жүреді. Иманғалимен дос емес адам табу өте қиын. Ақыр аяғы Димаш Құдайбергеновті біраз сүйемелдеген Ресейдің атақты композиторы Крутоймен де дос. Сондықтан Иманғали Ресейдің менмін деген жоғары лауазымды қызметкерлермен осы уақытта әмпей-жәмпей болса таңғалмаймын. Сондықтан Тасмағамбетовтің ОДКБ басшылығына, бас хатшылығына мұндай қарым-қатынасы әсер еткен болса керек деп жорамалдаймыз. Ал егер Путин сөйтіндердің айтуынсыз-ақ Тоқаевтың өзі Тасмағамбетті сол қызметке ұсынған болса, онда екеуінің арасында анау айтқандай салқынқандылық жоқ деген сөз.
өткен аптада ОДКБ мүшелерінің Минскіде бас қосқанын көрдіңіздер. Сол жиында сөз еткенде елдегі ақпарат құралдары, әлеуметтік желідегі блогерлер Тоқаевтың аттандап қауіп көп дегенді айта бермеңдер деген сипаттағы мына сөзіне ерекше мән беріп таратты. На мой взгляд, нет необходимости постоянно говорить о растущих угрозах безопасности государств-участников ОДКБ, даже если таковые существуют. Частые заявления на эту тему порождают иллюзию, будто мы кого-то боимся. Оның сөзін тапсырлеушілер Тоқаев осы мәлімдемесі арқылы Тасмағамбетов пен Путинге мінез көрсетті деп мақтады. Сондағысы бұған дейін Путин де Тасмағамбетов те ОДКБ ұйымына қауіп қатер төніп тұр деп бірнеше мәрте айтқан еді. Ал Тоқаевтың жоғарыдағы сөзі олардың ойынша қайшы сияқты болып көрінді. Бірақ шын мәнінде Тоқаевтың мәлімдемесін толық тыңдасаңыз, ол Путинді де Тасмағамбетовке де қатты сөз айтпаған. Керісінше әскери одақ ОДКБ жұмысын одан әрі жандандыруға бір шама ұсыныс айтып, оны атқаруға дайын екенін ашық айтқан. Сол жиыннан кейінгі бір көрініс маған ерекше әсер етті. Мәселен, жиыннан шығып келе жатқан, әлде жиынға бара жатқан бір топ президенттердің екінші қатарына Тоқаев пен Тасмағамбетов қатар келе жатыр. Не айтып келе жатқаны белгісіз, әйтеуір зілі жоқ, жеңілдеу әңгіме болса керек. Бір кезде Тасмағамбетов Тоқаевтың арқасынан сипап, әлде қағып қойғанын байқалады. Көріңіздер. О заманда бұл заман Назарбаевтың арқасынан қаққан Қазақстан азаматын көрген жоқпыз. Назарбаевтың жанында еркін жүретін бизнесменнің өзі селфи жасай салмақ болған әрекетті ерсі шыққанын ұмытқан жоқпыз. Ал Тасмағамбетовтің президент Тоқаевтың арқасынан қағу қимылы нені білдіреді? Ол еркін деген сөз. Дәл қазіргі қызметінде ол алты елдің басшысы келісім берген халықаралық әскери одақтың бас хатшысы. Сондықтан Тоқаевқа тікелей тәуелді адам емес. Сондықтан Тоқаевты өзімсініп арқасынан қағалады. Ол үшін Тоқаев мұның не деп айта алмайды. Бұлай қарасаң, арқадан қаққанда тұрған ештеңе жоқ. Жалпы алғанда татулықтың, ізгіліктің белгісі. Ал жалқы алғанда өзін тең дәрежеде ұстау деген сөз. Тасмағамбетов ескі Қазақстанда істемеген қызметі жоқ. Президенттіктен басқасының бәрін көрді. Генерал болуда армандамаған солдат солдат емес. Президент болам деп небәрі 6 жылдан кейінгі сайлауға білек сыбана кіріссе несі бар? Тасмағамбетов десе шаңырақ оқиғасы еске түсетінін білеміз. Нұрқаділов берген шаңырақтан елді қуам деп біраз абыройын түсірді. Бірақ басқа абыройы ше. Жылдар бойы ақын жазушыларға, жалпы зиялы қауымға берген соғымының өзі не тұрады? Олардың әуелі Димаш, сосын Имаш демейтінде қандай кепілдік бар? Ешқандай кепілдік жоқ. Тасмағамбетовтің президенттік амбициясын тоқтатудың екі жолы бар. Біріншісі, Аллаға шүкір осы қызметінде жетеді. Бәріне қойдым, тойдым деп қолына тәспісін ұстап үйінде отырады. Екіншісі, Тасмағамбетовтің үстінен билік іс қозғайды, немесе қозғайын деп қалады, қозғайын деп қалса тәспісін ұстайды. Үшінші жол болса, айтып отырыңыздар. Біздікі болжам ғой. 6 жыл 6 күндей өтеді деп кетеді. Біздікі ертең үшін. Амандықта жүздесейік.